Жарайды. Так, енді топқа бөлінеміз балалар. Мінекей мына жерде бірінші топқа Әлинұр, Ерғанат, Жансая, Диас, Сағынай, Нұртан. Осы оқушылар бірінші топ. Сізде ма бірінші топқа? Екінші топқа қалғандарыңыз ауыса қойып. Кезекте қойыңыздар оқушылар. Бұған жинақ қимылдай. Диас, Ерғанат, сіздер жымдарында қаласың ғой. Сағынай, сен жымдарында қаласың ба? Тек Ербол мен Ақниет ауыстырды. Sizde tek kalem bozuk kaldı mı? Ербол. Жақсы. Так. Енді сабағымызды бастайық. Бізде жаңа тақырыпты ашу үшін қазір сіздерге ой талқыға бір бейнеролик көрсетіледі. Сол бейнероликті қараймыз да сабақтың тақырыбын ашамыз. Халықсыз қызмет етуде Қазақ Республикасы Конституциясының қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруде өзіне жүктелген Қазақ Республикасы Президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Уважаемые казахстанцы, торжественно клянусь верно служить народу нашей многонациональной республики, строго следовать Конституции Республики Казахстан, гарантировать права и свободы граждан, добросовестно выполнять возложенные на меня высокие обязанности президента Республики Казахстан. Жақсы, бейнероликте не көрді оқушылар? Ант қабылдауы жақсы. Бұл жерде енді жарайсыңдар. Дәптерлерімізді ашамыз. Бүгінгі күннің бәрін жазып, тақырыпты жазып аламыз. Біздің тақырыбымыз ұлттық мемлекеттіліктің жаңғыртылуы. Ары қарай бізде сабақ мақсаты тәуелсіздік қарсаңында сабақ мақсатын тыңдап алайық. Тәуелсіздік қарсаңындағы басты оқиғаларды анықтап, нәтижесін түсіндіру. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы тұңғыш президенттің стратегиялық шешімдерінің маңызын айқындау. Бұл жерде шекара, ядролық қару, ұлттық валюта, конституция немесе тағы басқа. Енді дәптерге тақырып жазып жатырық па? Оқушылар, қазір сіздерге бүгінгі сабақты сіздерді бағалау үшін мына Қазақстан Республикасының, яғни тәуелсіздік алғаннан кейінгі төлқұжаты, соны сіздерге бүгін бағалау бетшесі ретінде беремін. Ішіне ашып қарап, өздеріңіздің аты-жөндеріңізді жазып реттей беріңіздер. Ала қойыңыздар. Сіздер енді бұл тақырыппен бүгін ғана емес, бұрыннан да таныссыздар. Себебі 8-9 сыныпта бұл оқиғаларды талқылама өтіп кетті. Енді бүгінгі сабақтың негізгі ұғымдары оқушылар түгел тақтаға қарап тыңдап алайық. Негізгі ұғымдарымыз бізде бүгінгі мемлекеттілік, бұл халықтың өзін-өзі басқару құқығы, саяси егемендіктің және мемлекеттік институттардың болуы. Сосын екінші, бұл жерде бізде егемендік мемлекеттің өз аумағында өзін-өзі басқаруы. Үшінші, бұл жерде сабақтастық, тарихи үдерістердің үзіліссіз жалғасуы. Яғни бір кезеңнің екіншісімен байланысы. Сіздер білесіздер де, қазақ хандығы сонау 15 ғасырда құрылғаннан бері бүгінгі күнге дейін өзінің территориясынан мүлдем айырылып қалған жоқ, бірақ азғантай уақытқа басқа елдерге тәуелді болды. Дегенмен енді қазір бірінші тапсырманы біз орындамастан бұрын біз 5 минутқа өзіміздің кітабымыздағы параграф 50-ші параграфты ашамыз, 184
жігіттер, қазір тақырыпты 5 минут уақыт берем, сол бойынша бір қарап шығыңыздар. Сосын ары қарай сізге тапсырма берем. Енді сіздер естеріңізде болса, сіз бірінші топтан, екінші топ оқи беріңіз тапсырмаларыңыз. Уақыт шектедім, қазір 5 минуттан кейін тоқтатып тапсырмаларыңызды орындайсыздар. Оқыған бойынша бұрынғылар естеріңізге түсіп жатқан шара қайта құру 1986 жылы желтоқсан оқиғасы, Невада семей қозғалысы бар. Қандай оқиғалар бар? Кітапты болып қалған сияқтысы шамалап қазір ендеше тоқтата беректі болып па базуымыз оқып. Жақсы. Ендеше алдарыңызда тапсырмаларыңыз бар. Сол тапсырма бойынша бірінші топ сіздер тәуелсіздік қарсаңында, яғни тәуелсіздік алғанға дейін қандай оқиғалар орын алды. Сіз өткен сабақпен байланыстырып айтып кетсеңіздер болады. 1985 жылдан 1991 жылға дейін қандай оқиға болды. Екінші топ сіздерде қараңыздар. Алдарыңызда қағаздарыңыз бар, сол жерде тапсырмаларыңыз берілген. Болмаса тақтада қараңыздар. Сіздердің тапсырмаңыз жалпы сайлау, тәуелсіздікті жариялау, сосын ары қарай ұлттық мемлекетшіліктің нышандары. Соны алдарыңызда тұрған лентаға ішіне жаза беріңіздер, оқиғаларды дейтін. Тастаңыздар. Топтасып бірге жұмыс жасасын. Оған жазуға шамамен 4 минут уақыт берем бе? Жарайды ғой. Барлығы бізде бұл тақырыпқа 12 минут берілген. Тапсырмаға кезекіндір. Қасына бағдар, неке декларация. 87, 89. Бұл жерде сізден дискриптор бойынша 3 балалыңызды басты оқиғаларды анықтайсыздар, күрек сөздерді жазып қоясыздар, сосын нәтижесін тарихи маңыздылық тұрғысынан түсіндіресіздер. Қазақстанда бізде көптеген оқиғалар орын алған. Оның басты оқиғаларына біз желтоқсан оқиғасын, Горбачевтың қайта құру реформасын және де экологиялық проблемаға негізделген Невада семей ядролық сынақтарға қарсы қозғалысын айтатын боламыз. Жалпы 1985 жылы Горбачев қайта құру реформасын жүргізді дағдарыстан кейін. Ал 1986 жылы ол Қазақ КСР-ның бас хатшысын Қонаевты орнынан қызметінен босатып, орнына Колдинді сайлайды. Бұл бізде қазақ жастарының шеруге шығуына алып келеді. Тарихта бұл бізде желтоқсан оқиғасы деген атпен қаламыз. Ал Невада семей бұл бізде Қазақстанда Ресейдің ядролық станциясы салынған Семей қаласында. Сол ядролық кесірінен экологиялық мәселелер туындайды. Сосын сол өңірдегі адамдар көтеріліске шығады. Невада семей бізде көтерілісінің басшысы бізде Олжас Сүлейменов. Жақсы, бұл оқиға қай уақытта орын алды? 89-да Жансая дұрыс айтып отыр, жалпы 87-де сол сияқты басқада қозғалыстар
орын алады. Бірақ соның ішінде елеулісі осы Невада, Семей болды. Невада бұл Канада мемлекетінде орналасқан жаңағы Семей сияқты ядролық, дұрыс, ядролық сынақ алаңы. Бірақ бізде содан кейін қандай оқиғалар болды 89-дан кейін? Ең елеулі оқиға. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алды, тәуелсіздік алғанға дейін қандай оқиға болды? Мында суреттер бар, өздеріңіз жазып қойсыздар. Президент болып сайлану бізде бұл екінші топқа. Сізде декларация туралы айтуыңыз керек. 1990 жылы 25 қазанда қабылданған. Сіз жыл сайын сол күні істейсіз. Демалысқа, дұрыс айтасыңдар, республика күнін тойлап, демалысқа шығасыңдар. Жақсы. Бұның маңызы? Бұның маңызы бізде өзіміздің жеке мемлекет болғанымыз. Жақсы. Енді осы жерде бізде тірек сөздерді қай сөздерді аламыз? Тәуелсіздік. Сосын? Жақсы. Невада, Семей, қайта құру және дұрыс, желтоқсан оқиғасы. Қалған екінші топ оқушыларды жақсы мұқият тыңдап отырдыңыздар ма? Қазір осы топтың тапсырмалары сізге қайта беріледі. Жақсы, жарайсыңдар, осы жерде атсалысқан балалар отыра қойыңдар. Осы жерде енді сіздер өздеріңізді, балдарыңызды мында белгілеп қойыңыздар. Яғни сіздер қатысқан, белсенді қатысқан оқушылар өздеріңізге 3 балға птичка қоясыңдар. Енді екінші топ сіздер кезектейік, қане? Белсенді қатысы, мына бірінші топта кейбір балалар үнсіз қалды. Келесіде қатысу. Жақсы. Тәуелсіздік жылдарында бұл жерде ант қабылдау Қазақстан Республикасының Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тұңғыш президенті ант қабылдауға 1 желтоқсан бізде тұңғыш президент күні жарияланады. Қалай? 1 желтоқсан. Дұрыс. Айта беріңдер. 1995 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастамасымен Қазақстан халықтарының ассамблеясы құрылады. Бұл бүкіл халықты біріктіру, нығайту мақсатында құрылған Қазақстан Республикасының ассамблеясы. Одан кейін 97 жылы елбасының бастамасымен елордамыз Астана қаласына ауысады, Целиноград Ақмола қаласынан ауысады. Ақмола қаласына қай қаладан ауысты? Целиноград қаласынан. Целиноград қаласының атауы Ақмола болып өзгертілді, Ақмолаға көшірілді. Қай қаладан? Алматы қаласынан, дұрыс. Алматы қаласынан, яғни жақсы, сосын келесі. 1993 жылы 15 сәуірде ұлттық валюта күні деп бекітілген. Себебі сол күннен бастап, әрине ол неге енгізілді? Қазақстанның ақша теңгесі бекітілді. Дұрыс, айналымға шықты. Жақсы. Бұл жерде енді сіздер басты оқиғаларыңыз? 1991 жылы бүкіл қазақстандық съезде жалпы сайлау болады. Ол кезде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев президент болып бекітіледі. Тағайындалады, сайланады. Жақсы, сосын 10 желтоқсан күні Қазақстан КСР-ден Қазақстан Республикасына ауысады. Содан кейін Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің президенттік жұмысына бастайды. Дұрыс. Манағы инаугурацияны көріндеді. Айта бір. Компартиямен қысылы ыдырағаннан соң тәуелсіздік алып жұмысына кірісті. Жақсы, жарайды. Енді сіздер бұл жерде басты оқиға тәуелсіздік алу, теңгенің айналымға ену, сосын ассамблеяның құрылу және Астанаға көш. Жақсы, жарайды. Соны алдыңызда да жақсы. Ары қарай тәуелсіздік жарияланды. Сонымен тірек сөздеріңіз сізде? Тірек сөздер Валюта. Сосын тәуелсіздік, ассамблея, президент. Жақсы, жарайсыңдар. Нәтижесін, тарихи маңыздылықтан түсіндіріңдер ме? Сонымен жарайды, отыра қойыңдар. Сонымен бізде енді
Бұл кісі енді сіздер білесіздер, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев біздің тұңғыш президентіміз. Енді 1991 жылдан 2019 жылға дейін Қазақстан елін басқарды. Ары қарай тарихи маңыздылық тұрғысынан тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында тұңғыш президентіміз қабылдаған стратегиялық шешімдер осы біздің қазақ мемлекеттілігінің халықаралық аренада танылуына негіз болды. Енді соған байланысты бізде келесі тапсырма бар. Келесі тапсырмамыз оқушылар бізде тұлға және тарих. Енді бұл жерде сіздер жұптық жұмыс жасайсыздар. Жұптық жұмыс жасаған кезде алдарыңызда қағаздарыңыз бар, сол жерде кесте берілген. Кестеге бұл жерде маңызды шешім, яғни мына жерде берілген 6 оқиға бар. Солардың ішінен маңызды деген не істейсіздер? 3 шешімді аласыздар. Неге дескрипторына қараңыздар. Алдарыңызда дескрипторларыңыз бар, тездетіп жұмыс жасаңыз. Осы 6 оқиғаның ішінен 3-еуін таңдап аласыздар. Тездетіңдер. Так, бұған оқушылар 3 минут уақыт беремін. Кез келген жөнін алып жаза берің, өздеріңізге маңызды деп есептеген. Сенбе назарын жаза берің. Жақсы, қане? Болса, онда шетінен бастай берейік. Әрине, айта беріңіздер. Біз таңдаған үш шешімнің біріншісі ұлттық валютаны енгізу. 1993 жылы 15 қарашада ұлттық валюта еніп, бұл біздің еліміздің өзінің егемендігінің тәуелсіздігі бар екенін дәлелдейді. Екіншісі Семей полигонын жабу. Ядролық сынақтардың кесірінен де адамзат пен табиғатқа көптеген жағымсыз әсер береді. Бұның жабуы бізге Семей өңірінің экологиялық жағдайының жақсаруына және де адам өмірінің қауіпсіздігінің жақсаруына. Сосын тағы. Үшіншісі Астананы көшіру. Еліміздің астанасын Алматыдан Ақмолаға көшіру саяси жағынан маңызды қадам болып табылады. Себебі бұл еліміздің географиялық жағынан және саяси жағынан маңызды шешім болды. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы шешімді қабылдағаны дұрыс деп айтасыздар. Жақсы, жарайды. Келесі, тағы дайын топ бар ма? Дайын жұрт бар ма? Қане? Ербол, бастай ғой. Бастай. Ядролық қарусыздану себебі? Полигонның жабуы 1999 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Семей полигонын арттыру Қазақстан Республикасының басқа мемлекеттерге қауіпсіз мемлекет ретінде танылды. Жақсы. Осы жерде баса назар аударатын жаңа айтқан ядролық қарудан бас тарту, КСР-ның құрамында манағы ядролық қаруы бар мемлекет ретінде қорқу мүмкін еді. Осы жерде жақсы, жарайсыңдар. Келесі. Бұл саяси тұрғыдан маңызды шешім болды. Тездете қоясың. Ұлттық валютаны енгізу. Қазақстан Республикасының өз ақшасы, өз валютасы айналымда. Жақсы. Жарайды. Бұл яғни КСР-дан тәуелсіз жеке әрбір мемлекеттің өзінің несі болу керек? Ұлттық валютасы болу керек. Сол сияқты естеріңізде болса, Алтын Ордадан Ақордадан бөлініп шыққан кезде ұрысқан өзінің атынан теңге шығарған. Яғни әркім өзінің атынан теңге шығарса, ол істейді. Басқа мемлекетке тәуелді емес екендігін дәлелдейді. Ұлттық валютаны енгізу сосын. Конституция. Жақсы, сіздердің ойынша әрине бұлардың барлығы да бізде басты шешім, соның ішінде бізде Конституция туралы айтып кетіңізші. Конституция негізінде елдің жарықтық жүйесі жасалды. Конституция мемлекеттіліктің демократиялық негіздерін бекітеді, азаматтар құқықтары мен бостандықтарды қорғайды. Жақсы, әрбір елдің өзінің заңы болу керек. Сол заңға сүйене отырып мемлекет өзінің
саясатын, экономикасын тағы басқа жүргізеді. Келесі, тездете ғой. Уақыт кетіп Сосын Астананы жақсы. Жарайды. Динар, сен де бар ма? Тездете қояйық, уақыт кетіп жатыр. Маңызды шешімдердің бірі Конституция мемлекеттің демократиялық негіздерін бекітеді және де президент, үкімет, парламент Жақсы, тек атап өте ғой. ұлттық валюта Астананы көшіру Конституция. Жақсы, бізде оқушылар бұл аталған шешімдердің барлығы да мемлекет үшін аса маңызды. Соның ішінде сіздер мемлекеттік шекараны бекітуді алмапсыздар ешқайсыңыз және Қазақстан Республикасының рәміздері. Бұларды сонда ешқандай маңыз болмады ма не? Ең бірінші қажет не? Бұл шекараны бекіту. Бұл жерде сіздер оқушылар Қазақстан КСРО территориясын білесіздер да, Қазақстан оның құрамына кірді. Енді КСРО құлағаннан кейін біз не істеуіміз керек? Әркім өзінің жеке шекарасын анықтап алу керек. Сөйтіп, бұл енді бізде шекараларды бекіту әртүрлі жылдары жүрді. 2000 жылдан 2007 жылға дейін аралықта Ресеймен бекітті, Өзбекстанмен, сосын тағы елдермен. Қырғызстан. Жақсы. Сонымен әрқайсыңыз өздеріңізге 3 балдан есептеп алсаңыз болады. Барлығы да дискретті түгел орындалды. 1 балл сіздер таңдап жаздыңыз, сосын олардың маңызын аштыңыздар. Енді оқушылар келесі тапсырма орындау үшін сізде бағалау бетшеңізде QR код бар да, бірінші бетінде. Енді сол QR кодпен өздеріңіз тапсырма орындайсыз. Бірақ бұл жерде оқушылар сіздер тапсырманы орындап болғаннан кейін қасыңыздағы оқушыға не істейсіз? Телефоныңызды бересіз, сол тексереді сізді. Түсіндіңдер ғой да? Тездетіңдер ғане. Тапсырма оқып болмайды. Ашпайатыр ма? Барлық оқушылар 2 минут жарайды ғой. Тақтадан бізде кім? Динар, сен не қылшы тақтаға келе қойшы, сен бір өзің отырсың ғой, біз сен тақтадан тексере қояқты. Тақтадан оқиғаларды сәйкестендіре берші. Бұған 2 минут уақыттарын берілді, одан бұрын болсаңыз тіпті жақсы. Оқушылар өздеріңіз тексермей жарай ма? Бір-біріңіз тексересіз қасыңыздағы жұртпен. Ана жұрттарыңыз бар ғой қастарыңызда. Солай бір-біріңіз тексеріңіздер. Болды, тоқта. Тоқта, өзің тексеріп қойдың сен уже. Сен де дискретіға қарап, қараңдаласың. Қансайы болдың ба? Тексере қойын бір-біріңізді. Дәріс оқушылар бір-бірімізді кім тоқтатағы болды. Бізде оқиғаларды сәл бізде қозғамаймыз. Енді мына жерде дискрипторға қараңыздар оқушылар. Дискриптор қасыңыздағы оқушылар бір-біріңіздің балдарыңызды білсіндер ғой да қоя беріңіздер. Мысалыға сенде үшеуі қате болды, екеуі қате болды ма? 8 балл, сен 3 балл басың. 3 балл берген, сенікі үшеуі түгел дұрыс болды ма? 4 балл берген. Сөйтіп болды.
иә, 4 балл құрсын. Енді әркім неше балл алған қазір айта жатар. Енді бүгінгі сабаққа байланысты біздер түйін сөзімізді айтайық. Осы бүгінгі тақырыптан не түсіндіңдер, не білдіңіздер? Бұл жердегі сұрақтар неке? Мына сұраққа жауап береміз. Қанекей, әркім өз ойын айтып кете береді. Тәуелсіздік маған не берді, не береді? Мемлекеттілікті сақтаудағы менің жауапкершілігім қандай? Сосын бүгінгі сабақта ең маңызды не үйрендіңдер? Қане? Бостандық, тәуелсіздік, сосын еркіндік, иә. Бейбіт өмір сүру, жақсы. Өзі болмақ айтпай беріңізші. Жақсы. Сіздердің жауапкершіліктеріңіз екінші. Қандай жауапкершіліктесіз осы тәуелсіздік үшін? Енді сіздер болашағымыз, сіздерге тәрбие беріп жатқан. Қалай сақтайсыздар? Бұрынғыдай найзаның күшімен, ұшымен, білектің күшімен дейтін жоқ қазір. Бастысы бізге не керек? Даму, сосын білім, немесе тағы басқа, жақсы. Енді бүгінгі сабақта сізге ең маңызды не болды? Не үйрендіңіздер маңызды? Тәуелсіздік оңай келді. Оңайдан білдіңдер? Оқиғалардан, мысалыға қандай оқиғалар өтіп еді? Сосын семей полигоны, сосын туған деген қандай оқиғалар болды деп естеріңізге түсіріңдерші. Партиялар бар, сосын жақсы. Бізде естеріңізде болса, Қазақстан территориясында Ресей патшалығының құрамына кіргеннен бастап қанша көтеріліс өтіп естеріңізде ме? 470-тей көтеріліс болды да. Жақсы, соның барлығы бізге тәуелсіздікті алып келген екен. Жақсы. Енді ары қарай QR-кодпен кіріп, сіздер өздеріңіздің бүгінгі сабақтан алған кері байланысыңызды жазсаңыздар. Тездете болыңыздар. Аштық бар. Аштық ма? Болмаса қолдарыңызда бар. Қараңыздар. Тек бір-екі сөйлемнен өздеріңіз тез жаза қойыңыздар. Мінекей тақтада сіздің кері байланысыңыз тұр, осында шығат барлығы да. Тездетейік. Бір-екі сөйлем жаза қойыңыздар. Бүгінгі тақырыпта не білдіңдер? Мен үшін жаңалық не болды? Мына жерде сіздің аттарыңыз шығып тұрады қазір. Сол арқылы сіздің сабақтан түйген ойларыңызды білеміз. Жақсы оқушылар, енді үйге тапсырма бізде Қазақстанның тәуелсіздігінің жылнамасы. Мана біз жылнаманы жаздық, содан бөлек қандай оқиғалар қалып қойды, соны істейсіз. Жазып келесіз. Енді ары қарай бүгінгі оқушылар енді үй тапсырмасын алып алайық. Сосын жазыпты. Енді дәптерлеріңізде тапсырманы жазып алып, хронология ұмытылып қалған жерлерін жазып келесіз. Енді қолдарыңыздағы мына паспорттарыңызды маған тапсыра қойыңыздар, сол бойынша сіздердің бағаларыңызды қойып шығамыз. Ақниет 8 балл алыпты бүгінгі сабақта. Балалар кішкене отырады. Аяқжан 7 балл. Еркені неше? Еркені 9 балл алыпты. Сөйтіп тесіз айта қойыңыздар. 9 балл. Бізде 10 балл алған. Жансая, сен неше балл алдың? 10 балл. Жарайсың. Жақсы оқыса, сабақ аяқталды.